АКШ президенті Дональд Трамптың мигранттарға қатысты жарлығы күшінде қалады. Бұл туралы ұлттық қауіпсіздік министрлігі мәлімдеді. Бірақ аталған мекеме кейбір елдің босқындарын отанына қайтармау туралы соттың шешіміне де бағынады. Айта кетейік, Ақ үйдің жаңа басшысы Ирак, Иран, Йемен, Ливия, Сирия, Сомали және Суданнан пана іздеген азаматтарды қабылдауға тыйым салған болатын. Осының салдарынан елде наразылық шерулері көбейді. Артынша Нью-Йорктың округтік соты елде жүрген мигранттарды кері қайтармау туралы шешім шығарған. Ал Трамптың қаулысы күн сайын елге келетін 325 мың саяхатшының 1%-ына әсер еткен. Тіпті қолында жасыл қағаз бар, яғни уақытша тұруға рұқсат берілген азаматтарды да жібермей жатыр. Бұл елге Ираннан қашып келдік. Өйткені онда адам айтықсыз жайттар орын алады. Ақша азаматтығын алғаныма 20 жыл болды. Осы уақытқа дейін ағам екеуіміз заң бұзған емеспіз. Бар болғаны америкалықтарға үй салумен айналсамыз.